Армағайын Маңғыстау телеарнасында төрлетіңіз хабары, төрлетіміздің бүгінгі жүргізушісі мен Асел Қанатқызы. Қадірменді көрермен, бүгінгі алып отырған тақырыбымыз жаңа жыл, жаңа үміт, жаңа арман. Келіп жеткен жаңа жылда арман мақсаттарыңызды қойып үлгердіңіздер ме? Армандар картасын жасайсыздар ма деген сияқты сұрақтарға жауап беретін боламыз. Бізге келген мейманымыз бар, Рыскүл Алпан. Қош келдіңіз. Бүгінгі таңда тән және жанның психологы болып қызмет атқарып жүр екенсіз. Маңғыстауға, Сөтсай елімінің негізін қалаушылардың бірі екенсіз алып келген, иә. Қош келдіңіз. Тағы да жаңа жылыңызбен құттықтаймын. Мына жерде енді армандар картасынан бұрын өзіңізге қарата бет бұрсам деп отырмын. Жалпы балалық кезіңізде, балалық шағыңызда армандайтын едіңіз? Е. Енді әрбір адамның бойында өзінің энергетикасы бар. Сөтсай білімін айтып кететін болсақ, менің санамның саны 7 болғаннан кейін прямо армандау, иллюзия, фантастика деген ол сізге тән, иә? Маған тән болды. Кішкентай кезімізден бастап армандаймыз, бірақ та именно осы армандар картасымен мен Сөтсайға келгелі жұмыс жасап бастадым. Неге десеңіз, көп адамдар армандай алмайды екен. Оған біріншіден өзінің жаңағы туған күніне қарай консультация беріп жатқан кездерде кейбір сандар жетпейтін уақытта ол адамдар мүлдем армандай алмайды, кім не айтады, сонымен жүре береді. То есть өзінің мақсаты болмайды ол адамдарда. Иә, заман ағымына қарата бейімделеді дейсіз ғой, иә? Иә, қалай жүреді, кім не айтады, сонымен жүре беретін адамдар бар. Сол Сөтсай біліміне келгеннен кейін осы карта, армандар картасын өзімнің қолыма алып, осымен айналысып, қазір Ақтау қаласында көптеген адамдардың армандарының себепшісі болып жүрмін. Сөтсай іліміне келейікші. Бұл өлім жалпы Қазақстанға қалай келді? Қашан келді? Маңғыстауға сіз алып келіпсіз дегенмен... Сөтсай білімінің жетекшісі Жанат Қожамжаров деген өзіміздің Қазақстан азаматы. Мен өзім 2019 жылы барып оқып келгенмін, Ресейге барып оқып келіп, содан соң 2020 жылы осы Ақтау қаласында 3-ші Қазақстан бойынша международный мектебін өткіздім. Сол кезде біздің осы Ақтаудың ішінен 8-9 шебер шықты. Қазіргі таңда Ақтау қаласында 156 шебер бар. Сөтсай біліміне жүрген. Бұл енді психология. Нумерологиядан айырмашылығы қандай? Нумерологиядан айырмашылығы Сөтсай білімі сізге қандай іс-әрекет жасайтыныңызды айтады. Нумерология, если сіздерге қандайсыңыз, несіңіз айтып берсе, арғарата қандай әрекет жасау еттің керек екенін айта алмайды ол. Сөтсай білімінде определенный сол шарттар бар. Именно іс әрекет жасау. Қалай жасау керек, не істеу керек, соны адамға айтып кетіледі. Яғни болжам, иә? Болжайсыздар. Болжам емес, ол адамның бойындағы энергияны қалай направлять ету. Бағыт беру. Бағыт беру, иә. Именно направление беру. Арғарата оны адам алып кете алады ма, жасай алады ма, ол әрбір адамның өзінің выборы ғой негізінде. Сіздің негізгі мамандығыңыз? Жалпы мен негізінде осы Маңғыстау өңірінде мұнай саласында 27 жыл жұмыс жасағанмын. Бұл салаға келуіңізге не түрткі болды? Енді мұнай саласы өзіміздің туған жерімізде мұнай болғаннан кейін сол жаққа кетті. Басынан бастап вахтовый методпен жүрдім. Менің үлкен қызымның өмірінде мен 13 жылдай болмаған екенмін. Тіпті жоқ. Вахтымен барамыз, келеміз дейміз ғой негізінде күнделікті сияқты. Ал бұлай санап келгенде мен соншама уақыт өз баланың өмірінде болмағанмын. Енді қазір кішкентай қызым өсіп келе жатқаннан кейін оны уже повторять еткім келмейді. Қазір өзіммен өзім осы басқа саланы тауып, елге көмегім басқа жақтан болсын деп. Неге десең, Сөтсай психологиясынан арғарата ол эмоциялар еш қайыққа кетпейді, адам бойында қалады. Санамызбен, түп санамызбен жұмыс жасағанмен де миымызда, санамызда біз кешірдік деп айтамыз, иә, бір ренжіген адамымызды. Бірақ та ол еш қайыққа кетпейді, ол денеге барып тоқтайды. Содан кейін арғарата ізденіс кетті басқаша енді. Сол ізденіспен кетіп-кетіп, қазіргі таңда мен именно «ТОЧКО-НОЛЬ» проектінің маманы болам. Яғни бұл жоба? Иә, бұл жобада біздер денемен жұмыс жасаймыз. Дененің ішіндегі барлық блок, зажим, жаңағы айтамыз ғой, қорқыныш, қайғы, соның бәрін алып шығамыз. Енді сұрайын. Жалпы бүгінгі таңда адамдар ішкі эмоциясын шығара алмайды. осыған шығаруға сіздер сияқты мамандар көмектеседі. Және де өзіңіз білесіз, бүгінгі таңда тақтайшалар шығып жатыр, я. Сол тақтайшалар арқылы сіздің бүткіл эмоцияңыз шығады дейді. Сіз соған сенесіз бе, әлде қалай? Жоқ, мен мүлдем наоборот противпін тақтайға. Неге десеңіз, біздің тәнімізді бір какой-то промежутқа берді, аллада алып жерге. Оны наоборот жақсы көріп, оны ауыртпай, сырқатпай солай өмір сүру керекпіз біз. Жаңағы тақтайшаға тұрған кезде көп деген біздің нервный клеткілеріміз жұмыс жасайды, ол біріншіден. Екіншіден біздің тәніміз ешқандай боль дейміз ғой, оны өткізе алмайды. Кішкентай кезінде даже құлап қалған бала сол денеде қалып қояды жазылып. Ол жарылып қалған кезде энергия дұрыс жүрмейді уже. Сол жерге келеді де тоқтап қалады. Өзіңіз білесіңіз ғой, көптеген адамдар тырысады, жасайды, оқиды, жүгіреді. Бір какой-то моментке келеді де құлайды қайтады. Потому что ары қарата жүре алмайды. Энергия жетпейді дененің ішінде. Неге десеңіз, оның ішінде қорқыныштар бар. Даже мына құрсақта бала пайда болғаннан кейін ол жер дүнияға шығам деген кезде уже денеге ең бірінші бөліміміз жазылады біздің. Ең бірінші қорқынышымыз жазылады. Потому что кесарево жасаған балдарда қорқыныш жоқ. Олар сол үшін гиперактивны болады. Құлап қалам, ауырып кетеді деген оларда ой болмайды. Сондықтан туа біте біздерде уже эмоциялар жинала береді денемізде. И қазіргі таңда осы біздің проектте «ТОЧКО-НОЛЬ» специалистері, мамандары именно сонымен жұмыс жасайды. Яғни сіздерге барады, қандай қалай жасайсыздар? Отырғызасыздар ма, немесе жатып? Жоқ, бізге келеді, кушеткеге тек комфортно жатады. Содан кейін специалист өзінің жұмысын жасайды. Бір определенный зоналарға қолымызды қоямыз, сол арқылы. Нүктелер, иә? Сол точкілер арқылы, сол зоналар арқылы барлық денедегі эмоцияларды шығарамыз. Енді бір сұрақ. Аксесс бар деген бар бүгінгі таңда. Бұдан айырмашылығы қандай? Мен өзім аксесс бармен айналысқан жоқым, бірақ та қазір айтып кетейін, осы біздің проектке келіп, сол аксесс барды оқып, жұмыс жасап жүрген адамдар келіп қазір оқуатыр. И олардың айту бойынша ол дейтін мүлдем басқа зат. Аксесс барды тек қана басынан ұстайды, мен білетін жерім, баста 32 точкамен бірдемен ұстайды. Біздер бүкіл дененің үстінде, денемен жүреміз, оның ішінде аяқта бар, оның ішінде кеудеде бар, өкпеде бар деген сияқты. Оның ішінде 5-й точкамызде бар, потому что өзіңіз білесіңіз, бір қорқып қалғанда ең бірінші қысатын жеріміз сол жерімізді. Соның бәрімен біз жұмыс жасаймыз. Аксесс барда тек ол басқа точкілер, ол біздерге қатысы жоқ. И ол жаңа айтып кеткендей, аксесс бардан келіп оқуатқан адамдар біздерде. Және сұрақ, көбінесе қай жастағы клиенттер, яғни тұтынушылар сізге келеді? Енді ол промежуток өте үлкен, потому что мектепке жастарда келеді, потому что жаңағы үйде неразбериха болып атады ғой, мамасы мен папасы, жаңағы баласы түсінбей атады бірін-бірін, ондайда семьясымен келеді. Ауырып атқан балдарды біз обязательно мамалармен аламыз. Неге десеңіз, бала 7 жасқа дейін мамасының аурасында өмір сүреді, мамасының энергиясында болады. 14 жасқа дейін мамасы мен папасының семейный энергияда болады. Сосын 14 жастан кейін бала өзінің энергиясына кетеді. Жаңа подростковый период, бір қиыншылық, тыңдамайтындық басталған кез, сол 14 жасынан бастап өзінің энергиясымен жүріп бастайды. Сондықтан біз кішкентай балдарды алғанда обязательно мамасымен бірге жасаймыз сеанстарды, потому что барлық энергетика бірінші мамадан келеді. Кішкентай балдар, например, көп қазір айтамыз ғой, очки киеді деп, көп балдар ол көбісі ойлайды, жаңағы біздің планшет, гаджеттен деп. На самом деле, кішкентай балдар өте сезімтал. Олар жаңа мамасы мен папасының арасындағы ұрысты көргісі келмейді. Сондықтан көздеріне өздері сондай направление энергия береді. Болды. Сол моментте олардың уже зрениесі түсіп бастайды. Сол моментте олар гаджетке кетеді. Потому что ана ұрысты көргісі келмейді, айқайды көргісі келмейді, одан да өзімен өзі ана әлемге кеткісі келмейді. Сондай-сондай көп деген нәрселер бар. Нәтижелер қалай болып жатыр? Ол нәтижелеріңізбен бөліссеңіз? Ой, нәтиже деген көп, шындыққа келсек өте көп. Біздерге запроспен, любой запроспен келеді. Ол жерде денсаулық, ол дейтін тек автоматтан қосылатын зат. Негізінде біздің денемізде эмоциональный скелет деген бар. Прям помимо костного физического скелета эмоциональный скелет деген бар. Біздің жұмысымыз сол эмоциональный скелетті дұрыстау. Ол скелет полностью дұрысталған кезде денсаулық автоматически қосылады. Біздерде үй сата алмай жүргендерде үйлерін 4-ші сеанста кейін сатып кетіп жатқандар бар. Машинасын өткізе алмай жүргендер, оларда сондай көп-көп, ондай өте көп. Денсаулық ол өзімен өзі. Маған, например, бір үлкен апай келді, энергиям бітіп атыр, шаршап жүрім деп. 6-ші сеанстан кейін ол кісі маған, мен түсіндім, мен өзім екен келініммен балама күн бермей жүрген. То есть, денемен жұмыс жасаған кезімізде біздер трансформация санада кетеді. Біздер, мен инстаграм парақшамның бетінде жазылып тұр, лечу душу через тело деген сол. Бүкіл мына эмоция, зажимның бәрі кеткен уақытта біздің денемізден, біздің санамыз вообще мүлдем басқаша қабылдайды айналған. Жаңа дем пайда болады дейсіз ғой. Конечно. Энергия келеді. Энергиясы пайда болады адамдардың. Көз қарасы өзгереді. Бұрынғы жасап жүрген жаттарды мен не үшін бұлай жасадым екен деген. Сондай-сондай күшті-күшті керемет әлем болады. Жаңа жыл, жаңа деммен, жаңа жұмысқа кірісіп, кірісетін күндер алыс емес. Дегенмен, жаңа жылдан сіз қандай жаңалықтар күтесіз? Ай, жаңа жылдан қандай? Менің вообще арманымды айтатын болсам, осы точка-ноль проектіміздің, осы салада әрбір семьяда бір специалист болса деген арманым бар. Мен Сөтсай білімін оқып келген кезімде де солай айтқанмын. Осы Ақтау қаласында бір 100 специалист шықса, керемет болатын еді. Потому что Сөтсай ғалымы ол мына біздің мидың жұмысын атқарады. Ол қалай, неге деген сияқты. Біздің нәпсіміз неге олай жұмыс жасайтқа келеміз. Ал мына проектте әрбір семьяда бір адам болатын болса, дәрігерге де барып керек емес болады, дәріге де шығын шығару керек емес болады. Сондықтан менің арманым сол. Әрбір семьяда, әрбір отбасында, әрбір әулетте бір адам осы специалисті алса дейін. Менің әріптесім жақында астролог маманынан кеңес сұраған болады. Жалпы 2023 жыл қандай жыл болады деген сынды. Сол бір кеңеске дайындалған бейнесюжетке назар салсақ, иә? Жылды жорамалға қарап адамның болмысын ашуға болады. Яғни адамның мінез-құлқы өзінің туған жылымен айына байланысты. Мұны ғылыми тұрғыда зерттеушілер де әр жыл мен айдың адам ағзасы мен психологиясына, әлеуметтік жағдайына әсер ететінін айтады. Яғни сол жылғы жануардың мінез-құлқына ұқсайтын болады дейді. Бұл қоян жылы туғандарға да қатысты. Осы жылы дүниеге келгендердің мінезі қандай? Мамандардан сұрасақ. 2023 жыл ол қоян жылы. Бұл жыл жалпы барлығымызға тыныштық, махаббат, түсінушілік, бір-бірімізді сыйлау, құрмет, отбасыға мән беру және ең бастысы рухани құндылықтарды ұмытпау керек. Соны еске салатын жыл. Және кейбір жаман қылықтарымызбен, жаман әдеттерімізден арылатын уақыт. Себебі қоян ол артық нәрсені ұнатпайды, ол жылдам болу керек, ол епті болу керек, ол қашанда тазылардан, түлкіден құтылу үшін, мысалға, артық майды да жинамайды. Және табиғи ортаға байланысы өзінің түсін өзгерті отырады. Енді қоян жылғы туғандар, олар көбіне, менің таныстарым бар, қоян жылғы, қорқақпын деп айтады. Шын мәнде олар қорқақ емес, бірақ өздеріне сондай установка қойып алған, шын мәнде олар өте табанды, шыдамды, төзгіш, олар анау-мынауға икемделіп кете береді. Заманына қарай өзінің аларын алмай қоймайды. Тек қана сол белгілі бір қалыптасқан қорқыныштарға беріліп кетпесе болды қояндар. Жалпы қоян жылғыларды шынменде қатты бір фобиялармен балалық шағында әсіресе қорқытуға болмайды. Барынша кең, махаббатқа толы, берекелі отбасында өссе, қоян жылғылар шынменде мақсат құмар, өзінің амбициясы бар, өзінің орнын табалатын, икемді, епті, іскер адамдарға айнала алады. Астрология бойынша 2023 жыл бұл кету немесе Сатурн уақыты. Яғни кету бойынша, яғни кармалық міндеттерді, ата-бабадан келе жатқан міндеттерді орындау керек және бастарту керек нәрселер болады. Биыл көп нәрседен арыламыз, тазарамыз, құтыламыз, мүмкін өз еркімізбен береміз. Сатурн ол уақыттың патшасы, ол кәрілердің патшасы. Осы уақытта үлкен адамдарды сыйлаңыздар. Әсіресе енелеріңізді, аналарыңызды, әйел адамдарды, қартайған, ақсақалды, сары тісті кісілерді сыйлайтын уақыт. Одан бөлек уақытты аса бағалайтын кез. 2023 Юпитердің жылдамдығы ең шарықтау шегіне жететін уақыт. Юпитер біздің жеріміздің уақыт ағысына тікелей әсер етеді. Сондықтан да бәріміз уақытты бағалаймыз осы жылы. Нумерология бойынша 2023 жетілік, яғни руханият, кемелдік, даналық. Осы жылы бәріміз рухани кемелденуге бет бұрамыз. Әсіресе астрологтар, эзотериктер, нумерологтар, психологтар, чакрологтар, немесе осындай рухани іліммен айналысатын діндарлардың уақыты. 2023-ші, яғни қоян жылы қандай болмақ? Әр жұлдызнама иелеріне қалай әсер етуі мүмкін? 1975 жылы қоян жылы өмірге келген екен. Өзім қоян жылы өмірге келгесін мінезіммен салыстырам. Ұқсастығын. Қоян тез жылдам қимылдайтын жануар. Өзім кәсіпкер болғаннан кейін бізді де шұғыл шешім қабылдайтын кездері бар. Сол кезде сондай шешімдерді жылдам қабылдап жүремін. Осы мінезімнің осы тұсы қоянға келетін сияқты, ұқсастығы. Енді қоян жылы тарихта біздің Маңғыстауда кейбір қоян жылдары Маңғыстауда қытымырлығымен, салқындығымен есте қалған. Осы келіп атқан қоян жылы халыққа жайлы жыл болсын дейтін тілегіміз бар. Жылымыз құтты болсын. Енді мына қоянға қатысты айтатын болсақ, қоянның образы жалпы құлағы үлкен, аңдардың ішінде ең әлсіз және қорқақ деп айтылып жатады. Солай көрініп жатады бізге. Шындығына келгенде мысалы ол қоян байғұсты алып келіп бір қораға қамақ қойсаң, немесе бір тар шеңберде қалып қойса, ол қалай болғанда да тез-тез сытылып шығып кетіп жатады. Кейде адам баласы болғаннан кейін мына туған жылыңа ұқсас деп жатады ғой. Кейде өзіміздің де ұқсайтын тұстарымыз бар шығар деп ойлап жатамыз. Өйткені әрқашан осы елдегі жаңалыққа құлағымыз түрік жүреді. Қиын жағдайларға түсіп қалсақ, қиын ситуациялардан тез-тез шығып кетіп, кейде өзіміз таңғалып жататын жағдайлар болады. Оның үстіне енді азғынтай айтыс өнеріне қатысымыз болғаннан кейін, ол айтыскер ақын мысалы әр айтылған сөзді сол мезетте жаттау керек, сол мезетте тез-тез қабылдау керек, және тез-тез жауап қайтара білу керек. Құйма құлақ дейді ғой, енді құлағы ұзын күйші болар дегенмен, мысалы кешегі мұрын аталарымыз жыршы құйма құлақ болған, бір айтылған нәрсені жаттап қалатын болған. Сондықтан қоянның да жақсы жақтарын ескеріп жүрсеңіздер деп айтқым келеді. Келесі жылы осы қоян жылы кіріп келе жатқан бұйырса 22-ші жылдан 23-ші жылдың ауысуы. Барлық қазір заман қиын деп жатады, бірақ қояндай сақ болсақ, әр жаңалыққа құлағымыз түрік болса, мысалы елде түрлі реформалар болып жатыр. Сол реформалардың бәріне мән беріп, қоян құсап құлағымызға құйып алатын болсақ, ары қарай кез келген ситуациялардан шығуға болады деп ойлаймын. Баршаңызды жаңа жылмен құттықтаймын. Келе жатқан біз сол қазақ жылғы айыру бойынша қоян жылы келген кезде мүшелге кіреміз ғой дейме. Келесі жылы енді жақсылықтар күтеміз. Жалпы адам мінезінің қалыптасуына 2-3 фактор әсер ететін сияқты. Ең біріншісі ата тегі өзінің бойына берілген қаны, гені. Екіншісі үйінде алған тәрбиесі. Үшіншісі жүрген ортасының әсері. Сосын төртіншісі жаңағы фактор біз айтып отырған өзінің қай жұлдызда туғаны, деген сияқты нәрселер. Тегімен берілетін қасиеттер сол өзгермейтін сияқты көрінеді маған. Ал ана адамға орта әсер ететін болса, ол жаңа Абай атамыз айтпақшы, адам баласының мінез құлқын өзгертуге болмайды деген кісінің тілін кесер едім демекші. Сол ол өзгеретін нәрсе. Ал белгілі бір дәрежеде табиғат тарапынан берілетін, мысалға қоян жылғымыз біз енді. Мысалға қоянның қасиеттері, мысалы бикеш жұлдызында туып біз, сол бикештің қасиеттері келетін сияқты негізі адам бойына. Мысалға өзім денем үлкен болса да жылдам жүргенін жақсы көремін. Үлкен қалада тұрамыз ғой. Үйден неше сағат ерте шықсам да қонаққа кешікпей баруды жақсы көремін ешқашан. Біреулердің уақытын алмауды қалаймын жан-тәніммен. Тағы да қандай қасиеттері қоянның? Жылдам дедіге. Қорқақ. Көп нәрседен мысалға қорқпайтын нәрселерімнен қорқатын нәрселерім көбірек. Мысалға бір жаңа іс бастауға келгенде қорқа соқтып жан-жағымнан сұрастырыңқырап жүремін. Уайымшыл адаммын, балалардың болашағы, мысалға Қаңтар оқиғасының өткеніне біраз жыл болды, елде не болып кетеді деген жағдайларға үнемі қорқып алаңдап жүремін да. 18-ші жыл туған әжемді көрдім. 1918-ші жыл туған. Сол кемпірдің баласы болдым. Сол кемпір айтып отыратын жұт қоян деген сөзді. Соң өмірінде бір 90-ға жуықтап қайтыс болды. Сол сары кемпір жұт көп болды дегенде 2-3 рет кездескен болып тұр ғой, 2-12 жылда. Соған байланысты жұт қоян деген сөз әбден тіркес тілімізге еніп кеткен. Сондықтан да Маңғыстауда енді жұттан әбден зардап шектік қой, биыл жұт болмаса екен деп мен алда келе жатқан жылы соны қатты тілеймін. Жаз жаңбырлы болса екен, көктем көңілді болса екен, жерге шөп шықса екен. Иә, расыменде келер жылдан үміт көп. Табалдырғымызды аттағалы тұрған қоян жылы бірлік пен татулық жылы болсын. Әр отбасы үшін ырыс пен береке ала келсін. Аспанымыз ашық, денсаулығымыз мықты болғай. Армандар бұл ауада дейді біреулер. Ал мақсат ол сенің қолында дейді. Сіз соған сенесіз бе? Мен армандамаймын дейтіндер бар. Армандамаймын, мен мақсат қоям. Және де мақсатқа жету мен үшін оңай дейді. Яғни бұл визуализация арқылы жүзеге асатын не ғой, иә? Иә. Сіз қалай түсінесіз? Негізінде армандап көп адам білмейді, иә? Біздің Каспий теңізінің жағасында тұрып, біздің адамдар қалай сұрайды? Бір чайный ложка мен баратта теңіздің жағасына маған бір қасық су алайыншы деп сұрайды. Нем Каспий теңізіне, а негізінде Алла тағала ол бере береді. Сұрағанға бере береді, шектеу жоқ. Неге сен шелектеп келіп алмайсың, неге сен бочкілеп келіп алмайсың деп мен даже солай айтамын. Неге десеңіз, біздің ар жағындағы ниетіміз дұрыс болса, бәрі өзімен өзі келе береді ғой. Айтып білу керек, өзіңнің арманыңды шығарып білу керек. Мысалға, саяхат тақсы келетін тұлғаларға, мен Түркияға немесе Швейцарияға барым келеді деп емес, мен әлемді саяхаттағым келеді деп айту керек дейсіз ғой. Және де тек айтып қана қоймай, оны іске жұмыстану керек. Және де мынандай сияқты армандар картасын жасап, көз алдымызға көрсетіп қойымыз керек. Армандар картасы жайлы қазір кішкене айтып кетейін. Неге десеңіз, бұл біздің санамызда, біздің түп санамызда қаншама ой жүгіріп жатыр. Армандар картасы ол именно сол визуализацияны. Мына фокусировка дейміз ғой. Мына жүгіріп атқан қырғын ойдың ішінен бір конкретно өзінің арманыңа фокусировка жасау. То есть біздің түп санамыз мына информационный поледен именно сенің көрген суреттеріне өзің визуалыңа керек информацияны сол кезде подтягивать етеді. Ол солай жұмыс жасайды. Ол сен картаны жасап қойдың, соған қарап отырасың, болды өзімен өзі келеді демес жоқ. Сіз өзіңіз іс-әрекеттеріңізді жасай бересіңіз, просто сіздің түп санаңыз именно информационный поледен мына постоянно картаңызда көріп тұрған суреттерге керек информацияны сізге дәлме-дәл әкеліп тұрады. Сол кезде өзімен өзі как бы карта желания орындалды деп айтамыз. Ол прям ондай да моменттер болды, мен жасап іліп тастасам болды ма, басқа ештеңе керек емес па деп. Жоқ. Сосын ең бірінші адамның мына жерінен шығатын, жаңа айтамыз ғой, өзінің прям көңіліңмен жасау керексің. Настроенің мықты жақсы болу керек. Өзіңе деген, мен шынымен де соған сенем, сол болады деген. Ол обязательно керек. Тек, и жасасам бәрі болады екен деп, қалай болса солай жасап керек емес бұл картаны. Жан дүниемен қалау керек дейсіз, иә? Иә. Қандай бір ережелер бар? Түсіндіріп өтсеңіз? Түсіндіріп отырайын қазір. Жалпы карта, бұл картаның 9-ындай өзінің секторы бар. Әрбір сектор ол обязательно толу керек. Мына жерге 5-еу, мына жерге 2-еу, мына жерге 3-еу деген болмайды. Иә, бәріне бірдей 10 сурет саламыз ба, онда бәріне бірдей 10 сурет салу керекпіз. Ең бастысы, мына ортасына, денсаулық секторына адам өзінің ең өзіне ұнайтын суретін қою керек. Ол бірінші. прям әдемі болып, өмірге прям өмірдің бәрі маған деген бір суреттер олайды ғой, күшті тойда жүріп түскен. Сол сәтте сен сол эмоция қайттан келіп осы жерде тұру керек. Сол кезде картаның бүкіл энергиясы сондай болады. Содан кейін барлық картаны полностью каждый секторды өзімен өзі толтырыла береді. Бұл жерде бір айтып кетейін дегенім, көбісі айтады, даңқы сектора не керек деп. Бұл әр адамның өзінің результаты. Жаңадан басталатқан блогерлерге, например, осы жерге көбірек подписчигі бар картинка қойса, соған мақсат ол жететін. Ол потихоньку өзінің ростысына керек. Сосын мына жерде саяхат сектор, жаңа көмекші сектора деген бар. Бұл жерге жаңағы үлкен мамаша, біздің көп мамашаларға керек зат бұл, неге десеңіз, няня таба алмаймыз, повар таба алмаймыз, соны да осы жерге қойып қойсаңыз, постоянно мына түп сана сізге сол информацияны әкеліп тұрады, мына жерде бар еді, ана жерде бар еді деген сияқты ғой. Тағы айтып кетейін дегенім, негізінде армандар картасын бір жылға жасайды. Мен бірақ та өзім жылына 2-ін жасай берем. Мен қазір уже 2-шісін бітіріп атырмын. Бүгін ғана мен алып тастадым оны. Қазір осыдан кішкене өтіп шығайық, қалай жұмыс жасайтындарын. Бұл жерде тағы көрсетіп кетейік не? Барлығы количественно дұрыс болу керек. Визуально дұрыс болу керек. Мына жерден қазір астынан бір өтіп шықсақ, мына жерде директор дегенді мен бір сетевой компанияда жүріп, мен тіркелгенмін. Сол директорлыққа мен бір айдың ішінде 2 статус жауып тастағанмын. Турцияға осы жыл мен 2 рет барып келдім. Мынау 2-ші фотография Турцияның тұрған негізінде айтатын болсақ. Мына лайнердегі путешествияны маған қазір дарит етіп жатыр осы жылы. Сондықтан карта желанияға, армандар картасына кәдімгідей мына жүрегіңізден шығып жасасаңыз, бәрі де болады. 80%, 50% орындалғаннан кейін картаны алып сап, қайтадан басқасын қоя берсеңіз. Ал орындалмай қалған армандарымызды қайтадан жабыстырып қойсақ. Келесі картаға аламыз да қайтадан жабыстыра береміз. Оған дейін, может быть, ол арман керек емес болмай қалады. Одан да биігі қажет. Одан да биік арман, потому что мынаны мен мынау болды ма, қалай болды ол деген көптеген сұрақтар болады. Сондықтан ары қарата уже больше армандарға кете береді. Және де бір қыз-келіншектер айтады, мен сурет жабыстырмаймын, тек армандарымды, мақсаттарымды жазып қоямын дейді. Ол да бір практикалардың бірі ғой негізінде. Біздің жаңа Сөтсай білімінде былай айтылады. В нашей жизни исполняются только те события, о которых мы говорим, пишем и думаем. Негізінде дневник, армандар дневнигі болған жақсы. Ол да мықты жұмыс жасайтын бір техникалардың бірі. Және де бұндай армандар картасын кейбіреулер тығып қоятындар бар, жасырып. Жалпы негізінде ешкімге көрсетпеген дұрыс. Негізгі ол сіздің энергияңыз, сіздің арманыңыз. Жаңағы тіл көз бар, басқа бар, көреалмаушылық бар деген ол бар. Сондықтан өз арманыңыз өзіңізде жүріп, өзіңіздің бір бұрышыңызға іліп қойғаныңыз жақсы. Және де бір сұрақ туындайды, кейбіреулер сұрап қалуы мүмкін, бұндай картаны қайдан жасасам болады, қолдан жасасам бола ма деп сұрап қалатындар бар. Болады. Әр түрлі жерден тапсырыс берсеңіз болады, немесе қолдан да жасауға да болады. Қолдан да жасауға да болады. Әрбір журналдан өзіңіздің керек нәрселеріңізді қиып-қиып алып, содан кейін осында обычный ватманды алып, өзіңіз осылай 9 секторға бөліп, солай жасауға да болады. Бізді көріп отырған қыз-келіншектерге пайдалы ақпарат, айтып жатырсыз, жылына 2 рет жасаймын деп жатырсыз. Қанша арманыңыз орындалғанда ауыстыруға тура келіп жатады? Мен 50% арман орындалғанда мен ауыстыра беремін. Жақындарыңыздың ішінде осындай армандар картасын жасап, түгеліне қол жеткізгендер бар ма? Мен ең бірінші өзімнің картамда түгілдей жаптым. Түгілдей. Мен бір жыл 2 ай мекен солай ұстадым, сол түгілдей жабылды. Өзімнің қарабасында. Жалпы менің өзімнің ең мықты жақсы көріп беретін сыйлығым осы. Көп адамдар прям алған кезде, прям, ай, мен осыны армандап едім деп, сондай қылып айтып отырады, сол үшін. Адамға арман сыйлаған жақсы ғой деп ойлаймын. Армандарға қол жеткізген әрине одан да жақсы, энергия арманмен сәйкес келетін сынайды. Энергияң көп болса, яғни сен арманыңа да, мақсатыңа да қол жеткізе аласың. Әйел адамдар 40 шырақты деп жатамыз. оларға энергия ер адамдардан екесе көп қажет ететін сыңайлы, я. Әйелдерге қандай кеңес берер едіңіз? Осы жылы 2023 жылы энергиямызды қалай көбейтсек болады? Жалпы 2023 жыл, келе жатқан жыл өте, қалай айтсам болады, трансформационный жыл. Көп астрологтардың маңында трансформационный жыл дегенмен, әрбір кризис ол біздің өсуіміз. Әрбір адамның жоғары деңгейге өсуіне керек зат ол. Бәрі тек жақсы болу мүмкін емес өмірде. Күнмен ай бар, жылымен салқын бар деген сияқты ғой. Әрбір кезде осы баланспен жүру, ортасындағы точка баланс. Жаңа айтып кеткеніміз, біздің точка-ноліміз именно сол балансқа келіп, барлық жақтыңыз. Жаманды да жақсыны да қабылдап білу. Біздер бәріміз, жоқ жаман керегіміз, жақсыға жүгіреміз ғой. Негізінде әрбір кризистің оның арғарата өсімі мықты болады. Енді әйел адамдар біздің айтайын дегенім. Жұтылып кететініміз бар, кейбір кездерде болмайтын бір эмоцияға беріліп, иә? Басқаруды да айтып жіберсеңіз болады. Эмоцияны қалай басқарамыз? Эмоция ол еш қайыққа кетпейді. Эмоция ол бәрі қалып қояды дене ішінде. Ол іште қалып қояды. Единственное, физически шығар жіберуіңіз болады, көбірек жүру керексіңіз. Сыртқа шығып, таңертең теңіздің жағасында жүріп, теңіздің энергиясын алу өте жақсы зат. Енді көп әйелдеріміз біздің қалай өмір сүреді? Өзінің өмірін артқа тастап тастайды. Қазір баламды өсіріп алайын, бірінші күйімді жасап алайын, баламды өсіріп алайын, ұялып алайын, енемді реттеп алайын. Сөйтіп жүргенде жас 50-ге келіп қалады да, 50-ге келгенде енді мен не істеймін дейді. Баласы уже үйленіп кетіп қалады, күйеуі уже жұмыста жақсы болып кетеді, ол үйде қалып қояды. Сондай әйелдер көп ізденіске кетіп қалады. Сол ізденіске кетпес үшін бірінші негізінде өзіңізді жақсы көріп, бірінші орынға өзіңізді қою керексіңіз деп айтқым келеді. Неге десеңіз, қазір бізге сеансқа келіп жүрген клиент сондай адамдар. Өз-өздерін жоғалтып алған, не істеймін, ағыламын дегендер. Сондықтан менің тілегім жалпы әйелдерге өздеріңізді бірінші жақсы көріп, өздеріңіздің энергияңыз сіздің тасып тұрса, үйдің берекесі бәрі керемет болады. Ал жұмыста бірнеше кедергілерден шашап келіп, кейін бала шаға бар үйдея, айқай шу бар, кейін ұйқыға жатайын деп атырғанда мен бар екенмін ғой деп есіне түсетіндер бар. Бұндай кісілердің де энергия емес, бұл жерде саналы түрде өз-өзін қабылдай алмау да бар шығар, иә? Біріншіден біздер жаңаға айтып кетейін, «хочу и надо» деген бар ғой, екі сөз, қажетті керек. Вот «хочу» мен өмір сүрсек біз, онда сіз жұмыстан да шаршамайсыңыз. Сіз сол жұмысыңа прям, маған ұнайды сол, я «хочу пойти туда работать» болса, сіз ол жұмыстан шаршамай келесіңіз, ол бірінші. Ал керек, сол жерде мен табыс табу керекпін, но маған бастықтарды ұнамайды, коллективте ұнамайды деген жерде сіз целый день жұмыс жасасаңыз, ол жерден, естественно, сіз үйге келгенде түгілде энергияңыз жоқ болып келеді, сосын ол жаңағы негативный энергияның бәрін үйге алып келеміз. Бала шағаға кетеді оның бәрі, одан кейін өсіп келатқан бала шағада нервный болып өседі, семьяның берекесі содан кетеді. Сондықтан бірінші жаңағы айтып отқаным, өзіңізді алға қойыңыз деп отқаным, через «я хочу» өмір сүруге келу керек әйелдерден. Қажет емес, нададан кетіп, «хочу»ға кету керекпіз. Жаңағы естіп жатсыңыз ғой, біліп жатсыңыз көбіңізге, жаңағы 3-й измерение, 4-й измерение, 5-й измерение деп айтып жатырмын ғой. 3-ші измеренияда біз осы ограниченияда өмір сүрдік бәрімізде. Должны, надо болып. Енді қазір уже 5-ші измеренияға кетіп баратқан кезде өзіңнің қалауыңды айтып біліп, өзіңнің қалауыңмен жүруге тырысу керек адам. Өзіңнің жаныңның қалауын есту керек. Енді Сөтсайға қарата бет бұрсақ, Сөтсай нумерологиядан кішкене жақында болғанмен өзінің бір адамдарға тигізетін өзінің бір пайдалы жерлері бар. Бұл жерде санмен жұмыс жасайсыздар ма, әлде қандай да бір аттармен жұмыс жасайсыздар ма? Сөтсай білімі бойынша негізінде әрбір адамның туған күнінде полный коды жазылып тұр. Туған күні, айы, жылының барлық цифрда бүкіл код жазылып тұр. Оның ішінде жаңағы біздің карта желания сияқты 9 матрицасы бар. Қай энергия бар сенде, қай энергия жоқ сенде. қай энергияны сен көбейту керексің деген сияқты. Және де әрбір адамның өзінің есімі, оның да энергиясы болады. Соның бәрі Сөтсай білімінде оқылып, есептеліп шығарылады. Сөтсай мамандары көп біздің Ақтауда, жаңа айтып кеттім. Сондықтан Сөтсай білімі ол біздің мына санамыз қалай жұмыс жасайды. Әрбір туған күн әртүрлі. Бірінде туылған адамдар, бірінде 10-ында, 28-інде туылған адамдардың, олардың саны бір деп есептеледі. Бұл кісілер алға қарата жүретін адамдар. Бұлар за собой ведут людей, покровительствовать етеді. Бұл кісілер системада біреудің қарауында жұмыс жасай алмайды. Біздің Ақтау қаласындағы 90% таксиде жүрген кісілер бірліктер. Өзімен өзі, өзіне өзі би, өзіне өзі қожа болып жүрген адамдар. Сана-саны 2 деген адамдар, ол 2-сінде, 29-ында, 11-інде туылған адамдар. Бұл кісілер адамды түсінуге ниет қойып тұрады. Ол кісілерге прямо четко айту керек. Міне, мынаны былай жаса, мынаны былай жаса деп. Ең қатты келетін кішкентай балдардың ішінде екіліктерді түсінбейді. Что от них требует. Например, мамасы айтады, комнатыңды жинаш дейді, та кетіп қалады. Ол бала былай қарайды, қалай жинау керек екенін түсінбейді. Ол балаға прямо конкретно айту керек. Көрсетіп, е? Көрсетіп. Шкафының ішін жина, содан кейін столының үстін жина, содан кейін мына жерді жина дейді. Сол кезде олар 150%-қа жасайды. Өте исполнительный адамдар болады. Бірақ та көп сомнения көп оларда. Сол үшін жасамайды. Түсінбей қалды, потому что қай жерді жинау керек екенін. Сана-саны 3 деген адамдар, ол 3-інде, 21-інде, 12-інде, 30-ында толған адамдар. Бұлар енді мен өзім білем дейтін кісілер. Өте мақты білет шынымен де. Бұлар толған кезде жаңағы жоғарыда книга знания ашылған деп айтылады. Сондықтан бұл кісілерде не сұрасаңыз да соған ответ тауып береді. Бұлар мен білем, мен күйрейтін адамдар. Любой адамға мен білем дейді, ол келесі адам оны түсінгісі келмейді, қойшы деп, сонымен несогласия болып кетеді. 4-інде туылғандар, 22-інде туылғандар, 31-інде туылған адамдар, олардың саны 4 деген болады. Бұл кісілер креативный кісілер, өте креативті кісілер. Бұлар башы любой затты басқаша қарайды, жаңағы 3D құсап көреді любой затты. Және де бұл кісілер тек қана бәрі честно болу керек. Честно болмаса болды. Бұлар күйреп бастайды, сразу эмоцияға қосылады. Және де бұл адамдар әр қашанда неудовлетворенно жүреді. Постоянно неудовлетворенно жүреді. Қаншама жатса жасасаң да солай. Но бірақ та сол адамдар арқылы көптеген революциялар бола тұрады. Переворотты жасайтын солар. Бестіктерді айтып кетейік. 5-інде, 23-інде, 14-інде туылған адамдар саны 5 болады. Бұлар өте мықты коммуникациядағы кісілер. Бұлар бизнестің кісілері. Бизнесте жоғары шықпаса, бұл кісілердің балдары көп болады. Жаңағы масштаб, размножение деген именно бестіктерде. Алтылықтар 6-сы, 24-ті, 15-ті туылған адамдар саны 6. Бұларды жаңағы Алла тағаланың самый любимый адамдар деп айтады. Неге десеңіз, бұл кісілерде 2 энергия жүреді. Бәрінде 1 энергия жүретін болса, саны 6 адамдарда 2 энергия жүреді. Біреуі жоғарыдан төменге, біреуі төменнен жоғарыға. Бұл кісілер кеше ғана мен осы таксиде келе тұрып, таксист айтылар, қызым алтысына туылған деп. Я говорю, сол қызыңыз туылғаннан бастап сіздің финансовый положениеңіз өзгерді ма еңіз дейді. Я, мен вообще басқа жұмысқа келдім, мен айлығым көтерілді дейді. Әрбір үйге алтылық бала келген кезде берекесімен келеді деп айтады. Бұлар енді құдайдың любимчиктері болғасын, бәрі өзімен өзі бола береді. Единственный плюс па, минус па білмеймін, енді бұлар өте эмоционалды адамдар. Бұлар от души күлет, от души жылайды, от души радоваться етеді даже біреулердің несіне. Жетіліктерге келіп кетейік. 7 саны, олар 7-сі, 25-сі, 16-сі. Бұл кісілер, вообще бұл жердіненің әлеміндік емес. Бұл кісілер өздерімен өздері жылдыз, бастарында уже тұр жылдыз, энергетикалар өте мықты. Жаңағы айтады ғой, инопланетяне деп, сосын бұл жернияда не істеп жүргендерінің өздері түсінбейді, өздерінің әлемінде жүреді. Жетілік балдар бар, ата-аналарға айтатыным, көбірек оларды мақтау керек. Олар әр қашанда мақтау күтіп тұрады. Мына столдың үстін сүртіп алды ма, мен қандай сен керемет сүрттің десеңіз, болды, ол арғарта оны жасай береді. Ал сол зат айтылмай қалса, значит мен бұны дұрыс істемедім деген тағы минусқа кетіп қалады. жетіліктердің планетасы кету деген, вообще планетарный состояние да жоқ ол, сондықтан энергетикалар мықты адамдардың бірі деп есептеледі олар. Сегіздіктер ол 8-інде, 17-інде, 26-сында туылған адамдар. Бұл кісілер енді бұл өмірге полностью материальный контрольға келген адамдар. Бұл кісілерге тек результат керек. Күйеулері 8-дік әйелдер постоянно тек видеозвонокпен сөйлеседі. Қай жердесің, қайдасын, прямо көріп, қарап тұру керек, результатқа шығу керек. Бұл кісілердің рахаттанатын моменті наличка ақша санаған. Мен өзімнің бір консультациямда болды. Бір келіншек, мен депозиттен шығару алып келем, санайым наличкам, ертесі күні барып қайтан салып сайын дейді, настроениесін көтеру үшін сөйтіп жасайды екен. Ондай да адамдар бар. Сондықтан сегіздіктер осы бүкіл материальный әлемді бақылауға келген адамдар. Ең артқы сан 9, санасан 9, ол 9-ында туылған, 18-інде туылған, 27-інде туылған адамдар. Бұл кісілердің ішінде уже үлкен войн тұр. Прям жауынгер, бұлар идейный адамдар. Любой идея солардан шығады. Менде мынандай идея бар, жүркеттік деп. Бұл кісілер еще балдары, 9-дық адамдар болса, келесі профессия қандай выборда отырған болса, бұл кісілерге мен медицина саласына хирургияға кеткен дұрыс болады деп айтамын. Неге десеңіз, бұл кісілерді золотой скальпель деп айтады. Бұлар прям жалаңдап тұрған пышақпен жұмыс жасаған жақсы көреді. Сосын прямо қолдары сондай алтын болып шығады. На самом деле, әрбір адамға көмектесуге жан шығып тұрады. Оны сұрамаса да жүгіріп барып өзі көмектеседі, но артынан ойланып тұрады, амағанда жар рахмет айтпады деп, содан бастап күйреніп басталады. Негізде әрбір адамның энергиясы әртүрлі, бірақ та жаңағы айтамыз ғой, жақсы да жоқ, жаман да жоқ, мына цифра күшті ма, мына цифра жаман ба деген ондай жоқ. Ол әрбір адамның өзінің ішкі дүниесі. Сол өзінің ішкі дүниесін толтыру үшін арғарата дами берсе, әрбір адам өзінің нәпсісін тыйып білсе дегендей, аяғдан келатқан сөздер ғой. Енді қазір цифра арқылы кетіп атыр, сандар сөйлейді деп жатырмыз. Дегенмен әр адамның ішінде бір тұлға бар. Сол тұлғаның эмоционалды тұрғыда дененің денсаулығының мықты болуы ол адамның өзіне байланысты. Сондықтан дендеріңізге саулық тілейміз. Осы тұстая 2023 жылы барлықтарыңыздың дендеріңіз сау болсын, мықты болыңыздар, рухани бай болыңыздар, ақшаларыңызда көп болсын. Сізге де дәл сондай тілеймін. Бүгін келіп, уақытыңызды бөліп, сандар турасында, армандар картасы жайында көп пайдалы ақпарат айттыңыз. Бізді көріп отырған көрермендерге де пайдалы болды деген үміттемін. Қадірменді көрермен бүгінге осы. Келесіде жүздескенше сау-саламатта болыңыздар.